ғылым мен білімі дамыған елдің ынтымағы ұрысы жетістік артат, мықтылары алға тартат. бұрынғылар осылай айтып кеткен бұл сөз қазірде өзінің өзектілігін жойған жоқ өткені қай болмасын жаңартуды жаңғыруды талап ететіні хақ бүгін біз сұхбат бағдарламасында ғылым және білім саласында қандай өзгерістер бар қандай жағымды жаңалықтар бар осы туралы айтпақпыз студия қонағы ғылым және жоғары білім саласында сапаны қамтамасыз ету комитеті төрағасының орынбасары артур еділханов мырза ассалаумағалейкум қош келдіңіз расында қай сала болмасын жаңарып жаңғырып жатыр өйткені бұл заман талабы әсіресе ғылым саласында қазір инновация бар өзгерістер бар күн санап жыл санап оған куә болып жатырмыз расында қазір осы ғылым саласында көптеген жаңалықтармен бөлісіңіз деген кезде әрине әлбетте қазір президенттің тарапынан берілген тапсырмалар айтылады өткені. Асында жастардың ұм, білімі артуы әсіресе студенттер жоғары оқу орындарындағы институттардағы барлық ә, мекемелердегі ғылымның артуы бұл маңызды ал енді мемлекеттік бақылау саласында биылғы жылдан бастап қандай өзгерістер енгізілген және сондай ақ таза парақтан саясат туралы айтып өтсеңіз бұл дегеніміз не және қашан бастау алды жұмысы қалай жүргізіледі және жоғары оқу орындарына бұның тиімділігі қандай болмақ саламатсыздар ма құрметті көпшілік Ө, таза парақтан реттеу саясаты бұл өзінің бастамасын Ө, президенттің қазақстан халқына берген жолдауында 2020 мың жиырмасыншы жылғы қыркүйек айындағы жолдауында айтылған болатын бұл жердегі басты берілген тапсырма жалпы Ө, мемлекеттік реттеу жүйесінде бірілікті қалыптастыру және берілетін талаптардың қойылатын міндеттердің түсінікті болуын қамтамасыз ету деп ә, межеленген болатын кейіннен бұл таза парақтан реттеу саясатын жүзеге асырудың нақты қадамдары ә, мемлекет басшысының 2020 мың жиырмасыншы жылғы желтоқсандағы жыл жарлығымен бекітілді және кейін 2021 мың жиырма бірінші жылғы отызыншы желтоқсанда арнайы заң қабылданды осы заңға сәйкес таза парақтан реттеу саясаты біздің еліміздің барлық салаларында іске асуы тиіс деген міндет қабылданды mm -hmm. жалпы енді қысқаша бұл таза парақтан реттеу саясаты дегеніміз не оның мақсаты қандай мәні қандай деген нәрсеге қысқаша ғана тоқталып өтіп кетсем негізгі мәні таза парақтан реттеу саясатының бұл қойылатын талап екі тарапқа да яғни мемлекеттік органға да және ә, бақылау субъектісіне де бірдей түсінікті болу керек екі тарап оны бірдей қолданылу үшін өте түсінікті тілмен жазылу керек заң талабы екіншіден заң нормаларында түсініксіз орындалуы қиын нарық субъектісіне қиындық туындататындай мәселелер болмау керек және сонымен қатар ең негізгі мақсат бұл нарықтың субъектісіне қойылатын талап ешқандай ауыртпалықсыз сол субъектінің экономиканың әр саласын дамыту үшін қажетті өзінің жоспарларын жүзеге асыру үшін кедергі туындатпау керек міне осындай негізгі мақсаттар қойылған ал енді бұл міндеттердің ә, жүзеге асуының барысында ең негізгі ә, межеленген нәрсе бұл әрбір азаматтың мемлекет тарапынан көрсетілетін қызметтің сапалы ә, алуына қол жеткізу оның құқықтары мен заңды мүдделерінің бұзылмауы және де мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін барлық саладағы міндеттердің орындалуы жалпы жаңа өзім айтып өткен ә, заңға сайкес, бұл таза парақтан реттеу саясатын енгізудің негізгі негізгі бағыттары ә, белгіленген іске асыру тетіктері біріншіден бұл нормативтік құқықтық базаны толықтай зерделеуден өткізу екіншіден міндетті талаптар тізілімін қалыптастыру және келесе ең негізгі бағыттарының бірі бұл мемлекеттік бақылау жүйесін автоматтандыру осындай негізгі міндеттер талаптар қойылған яғни егер осы міндеттер өз деңгейінде атқарылып бұл мемлекеттік органдар тарапынан және нарық субъектілері тарапынан өзіміздің азаматтар тарапынан тиісті атсалысып ә, әркім өз үлесін қосқан жағдайда біз мынандай нәтижелерге қол жеткізіледі деп күтіп отырмыз бұл мемлекеттік бақылау жүйесінде адами фактордың араласуын болдырмау яғни мысалға осы кезге дейін әрбір ә, бақылау субъектісіне бірінші оған тексеруге бармастан бұрын жоспарланады ғой осы жоспарды әрбір мемлекеттік органда өздері бекітуші еді ал егер осы таза парақтан реттеу саясаты өз деңгейінде жүзеге асқан жағдайда бұл әрбір субъектінің тәуекел дәрежесін бағалап басқару жаңаы бақылау тізіміне енетін ә, мекемелерді автоматты түрде ақпараттық жүйе анықтап береді беру керек міне осыған қол жеткізсек бұл шынайылықты объективіті қамтамасыз етеді және ең негізгі бір ә, күтілетін нәтиже бұл заң талаптарын үнемі сақтайтын өзінің қызметін ә, нақты қандай міндеттер қойылған соған сәйкес жүргізетін нарық субъектілеріне қатысты мемлекеттік бақылау көлемін деңгейін азайту яғни заңды өз деңгейінде сақтап отырған бақылау субъектісі ол өз қызметін алаңсыз жалғастыра береді ол мекемеге қатысты мемлекет тарапынан бақылау шаралары жиі қолданылмайтын болады негізгі қысқаша айтқанда түсінігі осы қарапайым тілмен айтқан кезде ә, таза парақтан реттеу саясатының негізгі мақсаты бұл бірізділік яғни заңды ә, бір бағытта бір тұрғыда түсіндіру енді жергілікті аймақтар бар облыстар қала бар ол жердегі әртүрлі заңгер мамандар бар иә әркімнің өзінің қабылдау түсінігі бойынша түсіндіріп жатты енді бұндайға жол берілмейтін шығар әрине осы таза парақтан реттеу саясатының негіз жаңа өзім айтып өткен бірінші негізгі бағыты бұл қолданыстағы нормативтік құқықтық базаны толықтай қайтадан зерделеп шығу оның ішінде ә, қазіргі заман талабына сай қазіргі цифрландыру заманының талабына сай келмейтін мүмкін өзгертуді қажет ететін тұстары болса соларды толықтай өзгертіп жаңа заманауи талапқа сәйкестендіру бұл бірден бір міндет барлық мемлекеттік органдарға қойылған ға. яғни нормативтік құқықтық акті ретінде қабылданып ол әділет органдарында тіркелгеннен кейін ол орталық органдарға болсын жергілікті жерде болсын барлығымызға бірдей ортақ норма болып есептеледі ә, жоғары оқу орындарындағы ә, білім саласын арттыру бағытында жалпы ә, қайта құру бойынша министрлік қазір қандай жұмыстар атқарып жатыр және оның нәтижесі қандай жалпы өзіміздің саламызға келетін болсақ мысалға жоғары білім және ғылым саласында осы жақында ғана 28 сегізінші наурыз күні қазақстан республикасында жоғары білімді және ғылымды дамытудың тұжырымдамасы қабылданды үкіметтің арнайы қаулысымен бекітілді осы құжатпен мен азаматтардың барлығында ол әділет жүйесінде орналасқан танысуға шақырамын бұл құжатта екі мың жылға дейін ғылым және жоғары білім саласын дамыту жоспары бекітілген mm -hmm. яғни алға қандай мақсаттар қойылған осы саланы көркейту үшін сол мақсаттарға жету үшін біздің министрлік өзінің алдына қандай міндеттер қойып отыр және ол міндеттерді орындау үшін негізгі негізгі әр жылға бөлінген өзінің арнайы тапсырмалары бар міне осы негізгі құжаттың негізінде біз жұмысты жалғастырамыз жалпы ә, білім сапасын қамтамасыз ету сұрағына келетін болсам осы құжатпен нақты белгіленген жоғары білім сапасын қамтамасыз етудің негізгі үш жүйесі өз деңгейінде жұмыс жасаса бұл барлық міндет орындалады деген сөз бұл біріншісі әрбір жоғары оқу орнының сапаны ішкі бақылау жүйесі яғни әрбір жоғары оқу орнында өзінің қызметіне өзі іштей баға беріп отыру керек бұл деген жаңағы жауапкершілікті арттырады және өзінің ә, имиджін көтеру үшін тиісті шаралардың уақытты алуына мүмкіншілік туғызады екінші бағыты бұл сапаны ә, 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 қамтамасыз етудің сыртқы жүйесі бұл жүйені ә, қазір енді көпшілік таныс болар бізде тәуелсіз аккредиттеу деген жүйе бар яғнді арнайы халықаралық деңгейдегі және ұлттық деңгейдегі аккредиттеу орталықтары жоғары оқу орындарының барлық қызметінің бағыттары бойынша өзінің тәуелсіз бағасын береді және бұған қоса әртүрлі қоғамдық ұйымдардың соның ішінде атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жыл сайын жүргізіп отыатын рейтингтері бар білім беру бағдарламасының сапасына рейтинг жүргізіп бұл жердегі ең негізгі өлшем бұл жұмыс берушілердің және білім алушылардың кез келген жоғары оқу орнындағы өзі оқып жатырған білім беру деңгейіне қанағаттана ма болмаса қандай бағыттар бойынша дамығанын жақсы көреді соған өзінің ұсыныстары бар міне осының барлығы зерделеніп жыл сайын біздің еліміздегі жоғары оқу орындарының рейтингі шығарылып отыр білім беру бағдарламасының және үшінші негізгі бағыт бұл мемлекеттік реттеу жүйесі яғни бұл мемлекеттік орынға жүктелген негізгі функцияның бірі бұл профилактикалық бақылау және тексеру нысанында жүреді яғни осы айтып өткенді, егер осы үш жүйе үш таған бірдей жұмыс жасап өз деңгейінде ә, міндетін атқарған жағдайда біз жоғары білім мен ғылымның ә, сапасын бұдан да әрі көтере беретін боламыз үш міндет үш таған міндетін атқарған жағдайда дедіңіз ал енді атқармауына қандай да бір кедергі бар ма сол кедергілерді ә, жою мақсатында ә, біз министрлік тарапынан қазір деген нормативтік құқықтық актілерге түрлі өзгерістер енгізілді яғни бұл жерде мысалға ә, әрбір білім беру ұйымының дербес жұмыс жасауына өзінің қызметін дамыта беруге өзіндік үлесін қосуға кедергі келтіріп тұратын ә, сәттер болса соны алып тастау үшін жұмыстар атқарылып жалпы құқықтық база оңтайландырылды ә, енді қандай кедергі болуы мүмкін дегенде әрине ол енді барлық біздің әріптестеріміз жоғары білім беру жүйесіне бірдей көзқараспен қараса әрине ол құба болар еді себебі мемлекеттік орында жоғары оқу орнының басшылығында алдына қойған бір ғана мақсат бұл сапалы кадр дайындау егер әрбір азамат әрбір студент әрбір ата ана немесе оның заңды өкілі менің ә, балама қандай сапалы білім беріліп жатырма, ә, оған біздің жаңағы атқан үмітіміз ақтала деген сұрақтар қойылып отырған жағдайда жалпы мен ойлаймын қоғамның қоғамдық бақылау күшейген жағдайда біз сапаны да өз деңгейінде қалыптастыра аламыз яғни бей жай қалмай барлық азамат ат салысуы керек дейсіз ғой яғни талап бар жерде нәтиже де бар дұрыс айтасыз солай ал енді таза парақтан реттеу саясатының негізгі бөлігі бұл міндетті талаптар тізімін қалыптастыру осы төңірегінде айтып өтсеңіз иә негізгі бағыттың бірі таза парақтан реттеу саясатымен бекітілген бұл міндетті талаптар тізілімі деген ұғым енгізілді бұл нені білдіреді яғни 2020 жылдың бірінші қаңтарынан бастап заңдық тұрғыдан бұл норма қолданысқа енгізілді әрбір мемлекеттік орган өзінің жүргіз, бақылау жүргізетін саласы бойынша ө, бақылау субъектілеріне қандай талаптар қойылады қандай талаптар бойынша оларға ө, баға беріледі міне осы талаптарды тізімін қалыптастыру керек яғни егер осы тізілімге енбей қалған сұрақтар болған болса ол бойынша тексеру жүргізуге немесе сол жаңағы субъектіге барып түрлі жазалау шараларын қолдануға жол берілмейді бұл жерде бір ғана қағидат жалпы ә, заң шығарушы біздің биліктің қойып отырған басты талабы егер тізілімде жоқ талап жоқ болса яғни тексеруде жоқ деген сөз бұл тізілім ашық ақпараттық жүйеде орналастырылған ә, онымен мемлекеттік басқару органдары да бұны жаңа тексеру субъектілері де кез келген азамат сол ақпараттық жүйеге кіріп қандай салада қандай ә, талаптар қойылған екен, қандай тізімдер бар екен сонымен ашық деңгейде таныса алады ә, біздің енді жоғары білім саласына қатысты айтып өтер болсам жиырма нормативтік құқықтық актіні біз осы тізілімге енгіздік ә, бұл жерде ұлттық экономика министрлігі негізгі уәкілетті орган болып есептеледі осы тізімді қалыптастыратын жалпы осы жиырма нормативтік құқықтық актінің көлемінде ө, республика аймағында жоғары оқу орындарына қойылатын талаптар осы жиырма құқықтық актінің төңірегінде ө, бекітілген міне біз енді осы талаптарды ө, арнайы сол ақпараттық жүйеге орналастыру үшін жөнелттік алдағы уақытта тек қана осы ө, көлемде ғана біз жұмысымызды үйлестіретін боламыз өзімдікі дегенде өгіз қара күшім бар өзгенікі дегенде анау ісім бар деген халық расында адам өзінің талабын құқығын талап ете алу керек міндет жаңа өзіңіз айттыңыз ғой таныса алады көре алады біле алады деп яғни адам неғұрлым көп ақпаратты иемденсе иеленсе оның қолында үлкен мүмкіндіктер болады қай жерден көреді және қандай сайттар бар айтып өтсеңіз ақпарат көздері нақты біз енді құқықтық зайырлы мемлекет болғаннан кейін жаңағы сіз сөзіңізге толықтай қосыламын әрбір адам әрбір азамат мемлекет тарапынан көрсетілетін қызметтің бұл жоғары білім беру бұл да мемлекет тарапынан көрсетілетін функцияның бірі осы өзіне көрсетіп отырған қызметтің сапасына қатысты үнемі сұрап отырса маған деген мынандай қызмет көрсетіле ма мынаның сапасы неге менің көңілімнен шықпай тұр деген үнемі қызығушылық танытып отырған жағдайда ол жоғары оқу орындары тарапынан да жалпы қоғамдық ұйымдар тарапынан да бұл мәселені жылдам реттеу үшін тиісті жұмыстар атқарылып біз нәтижесінде жоғары Ө, сапалы білімді маманды ала аламыз ал жаңағы ә, сайттарға келетін болсақ бұл жаңағы ол әділет ақпараттық базасында орналастырған Ө, сонан соң бұл жаңағы ұлттық экономика министрлігінің арнайы сайтында орналастырады және біздің ғылым және жоғары білім министрлігінің сайтында бұл тармақтар өз арнайы вкладкалер орналастырады сол жерден барлық құқықтық актілермен танысуға толық мүмкіншілік бар аға әлгінде айттыңыз сіз эфирдің алдында менің бұл мемлекеттік арнаға алғашқы сұхбатым тұңғыш деп бірақ ешқандай да бір кідіріс қобал жоқ қобалжу жоқ бәріне дұрыс жауап беріп отырсыз енді өзіңіз келгеннен кейін мынандай сұрақты қоймасқа болмайтын шығар айттыңыз ғой жаңа әркім талап ете алады деп мықты маман қалыптастыру бұл қоғамның міндеті мамандардың міндеті жалпы мықты маман болып қалыптасу әр адамның өзінің де міндет мақсаты болу керек енді студент бір оқу ордан көңіл толмады дедік бір бағдарлама немесе басқа да бір әртүрлі себеп болады барлығымыз студент болдық негізгі шағымды қайда айта ол ә, шағым мәселесі ә, жалпы әрине ол кез келген орғынға кез келген азаматтың шағымдануға толық құқығы бар бірақ ә, бұл жерде мен мынандай кеңес берер едім жалпы кез келген жоғары оқу орнының басшысы ректор ол ә, іштен туындаған мәселені шама келгенше өз деңгейінде шешуге мүдделі себебі ол ә, жаңағы жігітке мешке деген жақсы ат емес деген бір жоғары оқу орнына қатысты арыз шағымдар ә, мемлекеттік органдарға түсіп жатса әрине ол арыз шағым келіп түскеннен кейін ол жағы қолданыстағы заңнамамен бекітілген тәртіп жаңағы әкімшілік ә, рәсімдік кодекс бар сол жерде нақты көрсетілген арыз шағым келіп түскен жағдайда оны тіркеу қарау тиісті шешім қабылдау мемлекеттік органның бірден бір міндеті сондықтан ә, осы мәс, мәселе туындайтын болғандықтан кейін білім беру ұйымдарының басшылары мүдделі егер осындай арыз шағымдар болған жағдайда өз іштерінде алдымен реттеуге сондықтан мен, Сондықта мен кеңес берер едім әрбір жоғары оқу орнының ә, жанында құрылған қоғамдық кеңестер бар сол кеңеске барып өзінің мәселесін көтеру керек ә, егер ол жақтан шешілмеген жағдайда тікелей сол жоғары оқу орнының басшылығына шағымдану ә, керек ал егер мұндай мәселе сол деңгейде шешілмеген жағдайда ол әрине ол деген бұндай кезеңдерге қарамастан бірден де ол ә, министрлікке басқа да мемлекеттік органдарға толықтай шағымдануға құқығы бар қазіргі таңда өзіңіз білесіздер бізде ә, қазақстанымыз қарышты дамып келе жатыр цифрландыру жағынан қазір енді е өтініш деген арнайы ақпараттық жүйе бар осы жүйені қазір деген әркімына смартфонына да орналастырған жаңағы бағдарламасын ғы. сол арқылы да өзінің арыз шағымдарын өтініштерін беріп жатады бұл жерде айта кететін мәселе ол тек қана арыз шағым емес мысалға деген біздің біз енді өзіміз енді жасымыз жер ортаға келіп қалғаннан кейін қазір арттағы жастарға қарап марқаямыз қазіргі жастар өте сауатты өте, өте, өте белсенді өзінің ойларын ашық айтуға үнемі даяр тұрады бұл өте қуантады яғни бұл дегеніміз біздің өсіп келе жатқан жастарымыздың нағыз отансүйгіш сүйгіш екендігін көрсетеді олар осы жоғары білім сапасын көтеруге өздерінің оқып жатқан білім беру бағдарламаларының сапасына қатысты өздерінің ойларын осыны қайтсек жаңғыртуға болады осыны қайтсек жаңартуға болады деген ұсыныс пікірлерін де бізге жолдап жатады бұл әрине өте қуантарлық жағдай біз қоғам болып осындай жастарды тәрбиелеп жатырған біздің еліміздің жарқын болашағына кепіл екені сөзсіз артур Мұрза, өзіңіз айтқан орындалады деген дүниелер орындалса жемісін беріп жатса нұр үстіне нұр жастардың болашаққа дұрыс қалыптасуына етіп жатқан еңбектеріңіз қашанда жемісін бере берсін рахмет сізге сұхбатыңызға айтқаныңыз келсін рахмет осымен сұхбат бағдарламасы тәмем қашанда жағымды жаңалықтармен эфирде жүздескенше